Елімізде теңге күн өткен сайын құнсызданып барады. АқШ доллары мен евроның ұлттық валютамызға шаққандағы құны күрт өсіп, бар жоғы бір аптада кемінде 10 теңгеге қымбаттаған. Қазір әсіресе доллар бағамындағы өзгерістер қатты байқалуда. Экономистердің сөзінше, шетелдік ақшаның келесі айда тағанша пайызға қымбаттайтынын болжау қиын. Тақырыпты әріптесім Оразай Нұртайұлы жалғастырсын. АқШ долларының сату құны бүгін 465, ал максималды бағасы 467 теңгеден асты. Жалпы бұл шетелдік валютаның бағамы соңғы 7 күннің өзінде 4 рет өзгерген. Бірде қымбаттаса, бірде арзандаған. Мәселен, бір доллардың құны өткен апта басында шамамен 452 теңге болған. Содан бір тәулікте 4, бір жұмада 10 теңгеге қымбаттады. Бұл жағдай ел ішінде алаңдаушылық тудырып отыр. Халық теңгенің бұлай әлсіреуі түбінде азық-түлік пен жанармай бағасының тұрақсыздығына әкелеме деп қорқады. Қазір көрсем, уже да повысилось. Ана аптада нормально было, сейчас уже сильно дорого. Ой, и так все дорого. Білмеймін. Прежде всего, наверное, это ударит по простому населению. Доллардың күрт қымбаттауының кесірі әуелі қара халыққа тиетіні анық. Бұлай жалғаса берсе, біз тұтынатын көп тауардың бағасы да көтерілейін деп тұр. Теңгеміздің өзге валютаның алдында құнсыздануының әсері шетелге шығатын отандастарымызға да қиын болды. Пенсия алғанда сол алып қойым. Доллар алып қойсыз ба? Міндетті түрде ма алып? Міндетті түрде бір. 100 доллар, 50 доллар сөйтіп. Бұл қымбаттаса бізге кішкене қиындау болады пенсионерлерге. Мен 70-демін, маған кішкене қиындау болды. Ал енді арзандаса, уже продукты да арзандайды. То, что из-за нее делают ажиотаж, ол дұрыс емес. Надо от нее отходить, я так думаю. И мен өзім все время национальный валютаға соны қолдаймды. Ал экономистер доллардың қымбаттауына әкелген бір себеп ол Мәскеу биржасына салынған санкция дейді. Қазақстан мен Ресей Еуразиялық экономикалық одақта болғандықтан рубльге келген тұрақсыздық теңгеге де келуі мүмкін екенін айтады. Ұзақ мерзімде адамдар ақшасын сақтап қаламыз десе, онда олар әрине доллар алу керек. Бірақ келесі айда айырбастау деген қандай болады? Оны ешкім де айта алмайды. Осы жылдың басынан да теңгеміз біраз тұрақтанды. Бірақ тура қазір халықаралық геополитикалық саясатта әсері теңгемізді тұрақтандыра қояды деп ойламас едім. Экономистің айтуынша, доллардың теңгеге шаққандағы құнының бір аптада бірнеше рет өзгеруінен кейін алдағы бағасын болжау қиындай түскен. Ал дәл бүгін америкалық валюта Алматының ақша айырбастау пункттерінде 463 теңгеден сатылып, сатып алу бағамы 466 теңгеге жетті. Ал Астана қаласы бойынша сату бағамы 462 теңге, сатып алу құны 467 теңгеге жуықтаған. Оразай Нұртайұлы, Ринат Абулхайыр, Информбюро, Алматы.